Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді әрі шаймен керемет үйлесімін табатын құрттың рецептісімен бөлісемін. Менімен бірге видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ескеретін жағдай, қазанымыз қалың болу керек. Қаймақты қанша қоссаңыз да ол өз еркіңіз. 1 кесе, 2 кесе әркім өзінің қалауынша қоса беруге болады. Ең бастысы бұл қаймақты құрт қылып шығаратын түйенің шұбаты керек болады. Менің бұл жердегі шұбатым кішкене қышқыл болғандықтан, оның үстіне 1,5 литр шұбаттың үстіне 1 литр түйенің сүтін қосамын. Сізге ащы қышқыл құрт ұнайтын болса, онда сүтті қоспасаңыз да болады. Өзіме ащы құрт ұнамайтын болғандықтан, кішкене осылай сүтін құйып, тұщы қылып жасағанды жақсы көремін. Қаймақ қоспай-ақ таза шұбаттың өзінен де жасауға болады. Неге енді ыдысымызға құйып алғаннан кейін жақсылап араластырып жібереміз де орташа отқа қоямыз. Тағы да бір есте сақтайтын жағдай, құрт қайнатқан жағдайда ешқашанда қазанның қақпағын жауып қоймаңыздар. Қазанымыз қайнап кеткенше қасынан алыстамағаныңыз жақсы. Әуелі басында осылай отқа қойғаннан кейін көпіріп тасуға бейім болады, сондықтан да барынша қайнап кеткенше осылай кішкене сапырып араластырып тұрғаныңыз дұрыс. Неге видеода көріп отырғаныңыздай беті көпіріп бастайды. Осылай сапыру арқылы көбігін басып отырасыз. Астын қатты күшейтіп қоймаңыздар, өйткені тез тасып кетуі мүмкін. Шамамен жарты сағаттай араластырғаннан кейін көбігіміз осылай басылады. Сол уақытқа келгенде ғана тасып кетуден қорықпауыңызға болады. Енді қоюланғанша арасында қадағалап араластырып қойғаныңыз болмаса, бұлай тасып кетуден қаупі жоқ. Сондықтан да енді қоюланғаннан кейін барып қасында тоқтаусыз араластыратын боламыз. Өйткені құртымыз қоюланып бастаған кезде асты бірден жабысып пайдаға аспай қалуы мүмкін. Неге қараңыздар, құртымыз 2-3 сағат қайнағаннан кейін дәл осылай қоюланады. Сол уақытта қолымызға қолғабымызды киіп дайындаламыз. Өйткені уже қоюланып бастағаннан кейін қолымызға шашырап барлық жерді бүлдіреді. Енді шамамен 2 кесе қантымды қосып, жақсылап араластырамыз. Қантымызды қосқаннан кейін қоюланып келе жатқан құртымыз шамалы сұйылады, бірақ оған мән бермеңіздер. Ең басты жеріне келгеннен кейін тек үздіксіз астын араластырып отыруымыз керек. Құртты қайнатқанда барынша адамға төзімділік керек деп ойлаймын, өйткені ұзақ қайнайтын болғандықтан барынша төзімді адам қайнатқан дұрыс. Бұл жерде құрт шашырап, бағындырмай жатқасын қақпағын осылай бетіне қойып қойдым, өйткені енді кішкене де болсын шашырауынан сақтайды ғой деп. Үстімді де бүлдірді, барлық маңдайымды, қолымды, барлық жерімді күйдіріп жатыр. Бірақ соған қарамастан осылай астын үздіксіз араластырып тұру қажет. Мінекей біздің құртымыз дайын болды. Қоюлығы дәл осындай болу керек. Енді бұл құртымызды бір ыдысқа салып, 1 күнге мұздатуға қоямыз. Сол уақытта қатайып өзінің бойын ұстайтын болады. Неге қараңыздар, бойын ұстап қатайғаннан кейін осылай бөліп алып, шетінен қолымызбен жасап дастарханға ұсынамыз. Қазақтың ұлттық тағамдарының бірі болып саналатын бұл құрттарды апаларымыз, әжелеріміз шаймен сүйіп жейді. Дәміне енді сөз жоқ, өте керемет болып шықты. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Кәдімгідей адам іздеп сағынатындай құртымыз дайын болды. Видеом пайдалы болады деген ойдамын. Сондықтан да каналыма тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Әрбір сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Бізге ас болсын.